Нәсібін ата кәсіптен таққысы келетіндерге де мемлекеттен қолдау қомақты. Әрине, мал шаруашылығына емес, сүт, көгініс өсірумен өндірем дегендердің барлығына бірдей. Бұл салада қаржыландыру екі институт арқылы жүзеге асырылуда. Олар ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры мен аграрлық кредиттік корпорация. Тақырыпты әріптесім Достық Талғатұлы тарқатады. Ол сараптамалық орталығымыздан қосылды. Достық, кезек өзіңде. Биыл елімізде үкімет қолдауымен 53 мыңнан астам өзіндік қосалқы шаруашылықтар бірігіп жұмыс істеуге бел буды. Нақтырақ айтсам, олар 517 кооператив ретінде жасақталды. Оның ішінде 173-і сүт өнімдерін шығарады. 281 кооператив ет өндірумен айналысуда. 41-і жеміс пен көкөніс өсіреді. Ал қалған 22 кооператив ауыл шаруашылығының басқа да сан алуан түрімен айналысады. Салалық ведомство басшысының бірінші орынбасары Қайрат Айтуғановтың айтуынша, ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына 16 миллиард теңге бөлінген, оның 8,5 миллиард теңгесі игерілді. Бұл 53% шамасында, қалғаны 1-2 айдың көлемінде жұмсалады. Фонд планирует до 10 сентября полностью. 10-ші қыркүйекке дейін бағдарлама аясында берілген қаржыны 13 өңір бойынша толық игеруді көздеп отырмыз. Ал Шығыс Қазақстан облысы бойынша берілген қаражат қазанның 10-ына дейін игеріледі. Мемлекеттік бағдарлама аясында берілетін микронесиеге деген халық сұранысы жоғары деді бірінші вице-министр. Сондықтан қосымша 3 миллиард теңге қарастырылып отыр. Аграрлық кредит корпорация болса, бөлінген 11 миллиард теңгенің 5 миллиард 200 миллионын игерген. Бұл шамамен 48%. Бөлінген қаржының басым бөлігін Ақтөбе облысы игерді. Ол шамамен 86%, Павлодар өңірінде 84%, ал игеруі бәсен облыс солтүстік Қазақстан, бар болғаны 15%. Маңғыстау өңірі болса, әлі игеруді тіпті бастамады. Маңғыстау облысы бойынша жұмыстың тоқтап тұрғанын үкімет басшысы сынғалды. Қайрат Айтуғановтың айтуынша, Маңғыстауда аграрлық кредиттік корпорацияның филиалы жоқ екен. Сондықтан жергілікті халық несие алу үшін Атырауға баруға мәжбүр. Біз бұл мәселені шешудің жолдарын қарастырып жатырбыз, деді ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары. Достық, осы жерде өзіңді сөзіңді бөліп сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы ел бойынша қанша шағын несие рәсімі келді? Қандай да бір статистика бар ма? Ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге 3000-ға тарта шағын несие берілді. Оның басым бөлігі немесе 1344-і сүт дайындайтын кооперативтер мен отбасылық сүт тауар шаруашылықтарын құруға бағытталды. 766-сы ет өндірісі мен мал бордақылау алаңдарын құруға берілді. Ал 800-ге жуығы өзге бағыттар бойынша үйлестірілді. Бауыржан, мендегі бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, достық.